күйеуім Аль-Қайда қосылды. Соғысқа халифат ашамын деп. Ояқта мұсылмандар қиналып отыр деп. Намаз оқи бастадым мен. Ол мені кәдімгі хитбаға шақырды. Сыртынан көріп ұнатып, соған хитбаға шақырды. Иә, сосын мен екі рет хитбаға астым ғой мен. Басқаннан кейін өзім решеді никах қиған ол әке шешесін шақырады менің әке шешем екеуі танысып екі мың он үште сол февральда он уехал күйеуім связьға шығады мен саған ақша қалдырып кеткем шкафты аш деп сондай қарасам сол жақта маған хат жазып қойыпты ты что это зая документ на ТНДР может ко мне приедешь ну я поняла то что он по-любому улетит и его хотя бы шамал уақыт қасында болам деп кетті маған діни сауатсыздықтарын пайдаланып өздерінің субъективті мүдделері үшін діннің негізгі қағидаттарын бұрмалау арқылы сол басқа жерге алып кеткен ішкі жан дүниесі рухы аш болған кісілерге сырттан бір идеологияны ойды кіргізіп жіберу өте оңай біздің қыз келіншектерімізге осы нәрсе әсер етті ер азаматтар сол әйелдерді өзінің тізгінінде өзінің құрсауында ұстап отыру үшін сыртқа көп шығартпайды ал бір оймен қалған адам әсіресе вакуумда қалған адам және ешқандай қарым қатынасы болмаған адамдар деградация бола бастайды Когда я приехала, там было всего 100 человек. И жизнь эркек, жермалта семья. Все хорошие. Не то, что мужчины и женщины, даже дети бывало, 15-14 лет, еще дети. Группа Аль-Қайда деген есігін ба дейді. А я тогда еще не знаю, что такое Аль-Қайда деген вообще. Бірінші естігем ғой. Там мемлекет жоқ, там в основном группировки разные. Аль-Қайда, Жабха Тунусра, Ахрар Шам, осындай группировкалар көп болды. И разные, все разные течения. Они приедут сюда, чтобы бізбен танысуға деді. И устроят, не деді, построят халифат деді. Через неделю приходит хабар, то, что сенің күйеуің қайтыс болды. Сіздің жолдасыңыз террорист пе? Получается так. Екінші рет кімге күйеуге шықтыңыз? Алматының гражданы. Қанша жыл көрмедіңіз ата анаңызды? 6 жыл. Папаммен қайтыс болған 2 жыл бұрын. Было желание то, что оны көруге не түге атап. Несіне өкінесің? Қазір балаларыңызға әкелері қайда деген қалай түсіндіресіз? Жоқ деп айтамын. Ол дінге қадам басқан кездегі бастапқы санастазы болмаған. Оған қанша жақсылық етсең де, ол ешқашан нәрсені түсінбейтін болады.